Танылмаған талант. Желе суретші Геннадий Сизовтың айтар болсақ өз сөзімен, ол бала кезінен бояумен кенепті, өзінің өмірлік серігіне теңепті. Бар өмірін осынау сурет өнеріне арнаса да, бұған дейін мұндай көрме ұйымдастырмапты да андасанда. Яғни бұл көрме суретші Сизовтың тұңғыш көрмесі, және қылқалам шеберінің шығармашылық орны да, шеберханасы да өз үйінің бөлмесі. Бүгінгі қалалық көрме залында қылқалам шеберінің тек 50-де еңбегі ғана ілінген, және суреттері асып түсетіней бір Вдохновление откуда идет, а подсознание... Менің суретшілік шығармашылығымның негізгі арқауы абстрактлорализм, постреализм бағытында шабыттың маған қайдан келетіндігін мәлімдеудің өзі қиын. Кейде бір бейнелерді бейнелеймін деп бағдарлап, басқа дүниелерді салып кететіндігін көп болады. Мысалы, шың мен далан салам деп отырып, аяқ астынан тыңнан қалан салып кетуі мүмкін. Айтқаннан көріп қайтқан дұрыс. Сондықтан қалалықтарды көрмемді тамашалауға шақырамын.